Саламатсыздар ма? Дәріс нөмірі 5. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйелер. Жоспар бойынша біз келесі сұрақтарға жауап қарастырамыз. Бірінші жалпы операциялық жүйе деген не? Олардың қандай түрлері бар, соған қысқаша тоқталып өтеміз. Екінші, мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйелер және олардың түрлері қызметтеріне тоқталып өтеміз. Келесі, мобильді операциялық жүйелердің маңызы неде деген сұраққа жауап қарастырамыз. Мұнда сіздерге бүгінгі дәрісіміз бойынша негізгі қосымша әдебиеттер берілген. Ең бірінші операциялық жүйе деген не деген сұраққа жауап қарастырайық. Жалпы операциялық жүйенің не екендігін сіздерге бұрыннан таныс. Операциялық жүйе ол компьютерді басқаруға арналған және қолданбалы программалармен байланысы бар нақты бағдарлама. Операциялық жүйе компьютер құрылғыларының үздіксіз жұмыс істеуін ұйымдастырушы және түрлі командаларды орындау арқылы пайдаланушының машина жұмысын басқаруына жеңілдік келтіруші, яғни автоматтандырушы жүйелік бағдарламалар. Операциялық жүйе дегеніміз компьютердің аппаратурасы мен қосымшалары және пайдаланушылар арасындағы интерфейс ретінде болатын бағдарламалық қамтама бөлігі. Яғни операциялық жүйе бұл бағдарламалық қамтамасыз ету. Бұл кез келген мобильді құрылғыларда, немесе басқа да құрылғылар, компьютерлер, ноутбуктердің негізгі бағдарламасы болып табылады. Операциялық жүйелер негізінен келесі екі функцияны орындайды. Бірінші, пайдаланушы бағдарламалаушыға компьютердің нақты аппаратурасының орнына жұмыс істеуге ыңғайлы болатын кеңейтілген виртуальды машинаны ұсынады. Виртуальды машина дегеніміз бұл пайдаланушы үшін берілген конфигурацияны нақты компьютердің бағдарламалық және аппараттық құралдары мен модельдейтін есептеуіш жүйесі. Келесі, операциялық жүйе аппараттық машинаны виртуальды машинаға түрлендіретін бағдарламалық қамтама қабаты болып табылады. Виртуальды машина конфигурациясының нақты машина конфигурациясынан айтарлықтай ерекшелігі болуы мүмкін. Компьютердің ресурстарын рационалды түрде басқару есебінен оны пайдалану тиімділігін арттырып отырады екен. Жалпы операциялық жүйе ресурстарын екі топқа бөлуге болады. Бірінші – бағдарламалық ресурстар, және екінші – аппараттық ресурстар. Суреттен көріп отырғандарыңыздай, бағдарламалық ресурстарға процестер, драйверлер, виртуальды адресті кеңістік, яғни енгізу шығару ішкі жүйесі деген сияқты бөліктер жатады екен. Аппараттық түріне бізге процессорлар, негізгі жады, және дисклік жады, құрылғылар деген сияқты түрлері жатады екен. Операциялық жүйелердің негізгі қызметтеріне мыналарды жатқызуға болады. Бірінші, программалардың бір-бірімен және сыртқы құрылғылармен өзара әрекетін ұйымдастыру. Екінші, жедел, яғни оперативті жадыны бөлу. Компьютердің жұмыс істеу кезінде қате жіберілу сияқты түрлі оқиғаларды анықтау, дискіні жұмыс істеуге дайындау, монитор мен принтердің жұмыс істеу режимдерін орнату, пайдаланушының программасын іске қосу және оны орындау, түрлі командаларды автоматтандыру арқылы пайдаланушының жұмысын жеңілдету сияқты қызметтерді жатқызуға болады. Операциялық жүйелердің тарихи буындарын келесі буындарға бөлуге болады екен, яғни оның пайда болуы, қолданылуы саласына байланысты. Ең бірінші нөлдік буын деп аталады. Мұнда алғашқы компьютерлер операциялық жүйелер болмаған ең алғашында компьютерлерде операциялық жүйе
болмаған екен. Бұл алғашқы компьютерлердің пайда болуынан бастап, 20-шы ғасырдың 50-шы жылдары ортасында на дейінгі период аралығын қамтиды. Одан кейін бірінші буын деп аталады. Пакеттік өңдеу, мультибағдарламалық операциялық жүйелер кіреді бұнда. 20-шы ғасырдың 50-шы жылдарының ортасында пайда бола бастады. Екінші буын. Көп режимді операциялық жүйелер, нақты уақыт операциялық жүйелері кіреді. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарында пайда бола бастаған. Келесі. Үшінші буын. Дербес компьютерлерге арналған операциялық жүйелер және желілік операциялық жүйелер кіреді. 20-шы ғасырдың 80-ші жылдарының басында пайда бола бастаған. Келесі буыны, бұл 4-ші буын. Үлестірілген операциялық жүйелер кіреді бұған. 20-ші ғасырдың 90-шы жылдары басында пайда болды. Осы айтап кеткен операциялық жүйелердің дамуы сонау 1960 жылдан бастау алып, одан кейін 2000 жылға аралыққа дейінгі қандай операциялық жүйелер пайда болған, қандай түрлері бар, қандай түрлері қолданыста болған, соған мына суреттен көре аласыздар. Кейбір мына сонау ертеректе пайда болған операциялық жүйелер кейіннен қолданыстан шықты. Қазіргі кезде түрлі одан да басқа жаңартылған операциялық жүйелер қолданылып келеді. Және сонымен қатар біздің сабағымызға тікелей қатысты мобильдік операциялық жүйелерді кеңінен қолданысқа енуде. Жалпы операциялық жүйенің бірнеше түрлерге бөлуге болады. Соның бірі, мына суретте көріп отырғандай, 4 түрге бөлінеді. Бірінші, портативті компьютерлерге арналған операциялық жүйелер. Және дербес компьютерлерге арналған операциялық жүйелер. Және мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйелер. Және басқа да электронды құрылғыларға арналған операциялық жүйелер. Бүгінгі сабағымызда осы мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйелерге кеңірек тоқталып өтеміз. Қазіргі әлемде мобильді құрылғылардың алуан түрі қолданыста. Яғни қазір заманға сай осы көп деген мобильді құрылғыларды қолданып келеміз. Мобильді дегеніміз портативті, яғни оған тек ұялы телефондарды ғана емес, планшеттерді, ойнатқыштарды және басқа да құрылғыларды жатқыза аламыз. Кез келген компьютер құрылғы сияқты ұялы телефондарда да операциялық жүйелер болады. Осы айтып отырған ұялы байланыс телефондары, планшеттер, әртүрлі ойнатқыштар, тіпті сағаттарға дейін соның барлығының өзінің операциялық жүйелері болады екен. Мобильдік операциялық жүйе дегеніміз мобильді құрылғыда жұмыс істейтін деректер мен бағдарламалар жиынтығы. Ол аппаратты басқарады және смартфондарға, планшеттерге, адаптерлерге қолданбалы іске қосу мүмкіндігін береді. Сондай-ақ мобильді операциялық жүйе ұялы мультимедиа функцияларын, мобильді және интернет байланысын, сенсорлық экранды, Bluetooth байланысын, GPS навигациясын, камераларды, сөйлеуді, таңдауды, тағы басқа көп деген қызметтерді, мобильді құрылғылардағы болатын қызметтерді басқаруға мүмкіндік береді. Мобильді операциялық жүйе, смартфон, планшет, бұған дейінгі айталып өткен басқа да мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйе, яғни бағдарлама. Ноутбукты мобильді құрылғыға жатқызуға болады. Бірақ ондағы операциялық жүйе дербес компьютердегі жүйемен бірдей болғандықтан, оны мобильді құрылғыға саналмайды. Ноутбукте мобильді бола алмайды деп есептейміз. Енді мобильді операциялық жүйелердің топтамасына тоқталып өтетін болсақ,
Оны екеге бөлуге болады. Бірінші заманауи операциялық жүйелер, екінші ескірген, яғни көп қолданылмайтын мобильді операциялық жүйелер. Қазірде кезде көп қолданатын операциялық жүйелер, мына бірінші топтағы тізімдегі операциялық жүйелер, яғни өзіміз білетін Android операциялық жүйесі, iOS операциялық жүйесі, Lineage операциялық жүйесі, Fire, Windows for Mobile деген сияқты, Tizen деген сияқты көп деген операциялық жүйелер қолданады. Ал ескірген көп қолданылмайтын, бұл енді алғашқы кезде қолданыс тапқан, кейіннен оны қызметтеріне байланысты, ұялы байланыс телефонының көп қолданылмауына байланысты, яғни мобильді құрылғылардың көп қолданылмауына байланысты, сұраныстың аздығына байланысты олар қолданыстан шыққан немесе өте аз қолданылатын операциялық жүйелерге мына екінші топтағы операциялық жүйелерді жатқызуға болады. Symbian, Windows Mobile, Web, тағы басқа мына Firefox операциялық жүйелер деген сияқты операциялық жүйелерді жатқызуға болады екен. Жалпы мобильді операциялық жүйелердің артықшылықтары қандай, соған тоқталып өтейік. Олардың артықшылықтарына мыналарды жатқызуға болады. Дербес компьютерлерге қарағанда кез келген жерде қолдануға болады және оны алып жүру өте ыңғайлы. Және мұнда сенсорлы экрандарды басқара аламыз, қолдана аламыз. Ұялы байланыстың қамтылуы. Bluetooth, Wi-Fi, GPS бағыттауыштарының қолданылуы, оларды қолдау көрсетуі. Камералар, видеокамералардың болуы, дауыспен басқару функциясының болуы, диктофонның болуы, ыңғайлы мультимедиа, музыкалық плеерлердің қолданылуы және инфрақызыл қашықтықтан немесе көптеген ара қашықтықтан басқара алу мүмкіндіктері. Осыларды жатқызуға болады. Жалпы мобильді құрылғыларға бұған дейін айтып өткенде, яғни ұялы телефондар, смартфондар, коммуникаторлар, тағы басқа әртүрлі адаптерлер көп деген құрылғыларды жатқызуға болады. Бұл мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйенің ерекшеліктеріне жадтың қатаң шектеулерін есепке алу, процессордың төмен жылдамдығын есепке алу, мобильді құрылғылардың нақты модельдерінің экрандары мен экрандық навигаторларының ерекшеліктерін ескеру, тағы басқаларын жатқызуға болады. Негізгі файл форматтары мен үлесімділікке, яғни келесі файл форматтарын қолдана алады. Бұл .docx, яғни біздің Word мәтіндік редакторын қолдану, PPT, PPTX, яғни презентациялық PowerPoint презентациялық редакторын қолдану, PDF файлын қолдану, JPEG файлдарын қолдану сияқты көптеген файлдар форматтарын қолдану алу мүмкіндігі. Мультимедиалық мүмкіндіктер, яғни суреттерді, видеоларды, аудиоларды, тағы да басқа мультимедиалық хабарламаларды қолдана алу мүмкіндігі. Және байланыс желілік технологияларды қолдану, Wi-Fi-ді қолдану, Bluetooth-ді қолдану, тағы да басқа көптеген мүмкіндіктерді қолдана алуы. Енді бұған дейін кейін қолданыс тапқан операциялық жүйелерді атап өткен болатынбыз. Енді соларына кішкене тоқталып өтетін болсақ, кейін қолданыс тапқан мобильді операциялық жүйелердің бірі бұл Android операциялық жүйесі. Android операциялық жүйесі ықшамды операциялық жүйе болып табылады. Ол Linux ядросының негізінде жасалған және коммуникаторлар, планшеттерде, сандық ойнағыштарда, қол сағаттарда, нетбуктерде, тағы да басқа смартбуктерде жиі қолданыс тапқан операциялық жүйенің бірі болып табылады. Алғашында Android Inc. компаниясы жасап шығарған болатын. Кейіннен бұл компания Google сатып алып, осы Google компаниясының негізін
класына өтті. Google Android платформасын одан әрі қарай жетілдіріп, қолдап, дамытып отырды. Android Google кітапханасы арқылы жасалынған басқару құрылғысымен Java қолданбалар жасауға мүмкіндік беретін Android Native Development Kit C және басқа да бағдарламалау тілінде жазылған қолданбаларды жасай алды осы Google компаниясы. Android жалпы смартфондарға, планшеттерге, гарнитуралар, нетбук, басқа да көптеген мобильді қосымшаларға арналған, құрылғыларға арналған қосымша операциялық жүйе болып табылады. Яғни бұл Google компаниясындағы ең танымал өнімдердің бірі болып табылады. Осы 2008 жылдың 22 қазанында осы Google компаниясы Android қосымшаларына арналған Android Market дүкен ашып жариялаған болатын. Осы дүкенде Android Market дүкеніндегі Android-ке арналған қосымшалардың саны 1,143 миллионнан асып кетті. Яғни ол Android операциялық жүйесінің мүмкіндігін одан әрі, оның қолданысын одан әрі дамуына жол ашып берді. Осы Android операциялық жүйесінің алғашқы нұсқасы 2008 жылы HTC смартфонына арналып шығарылды. Осы сол 2008 жылдан бері үздіксіз жаңартылып, дамытылып, қызметтері көбейтіліп келеді. Соған байланысты оған деген бұл операциялық жүйеге, осы операциялық жүйе қолданатын мобильді құрылғыларға деген сұраныс, қолданыс күннен күнге артуда. Жалпы Android операциялық жүйесінің даму тарихы 2005 жылы шілде айында Google компаниясы Android Inc. компаниясын сатып алды. 2007 жылдың 5 қыркүйегінде мобильді құрылғыларға арналған ашық стандарттар жасау мақсатында құрылатын Open Handset Alliance, яғни ONA деп қысқарып, OHA деп қысқарып айталатын компания тобының құрылуы жөнінде ресми хабарлады. 12 қараша күні Android Early Look SDK жасаушыларына арналған алғашқы нұсқаның пакеті көрсетілді және оны жүктеуге ұсынды. 2008 жылдың 18 тамызында OHA SDK 09 бета жаңа нұсқасын шыққан туралы хабар жасады. 23 қыркүйек Google компаниясы T-Mobile мобильді операторымен және тайвандық HTC компаниясымен бірге жаңа Android 1.0 платформасының базасында жұмыс жасайтын T-Mobile G1 немесе HTC Dream смартфоны шығатын туралы хабардар еткен болатын. SDK 1.0 Release 1 жасаушыларының алғашқы толық қанды пакеті шыға бастады. 2009 жылдың 30 сәуірінде жаңартылған Android 1.5 нұсқасы ресми түрде шықты. Осы жылдың 15 қыркүйегінде Android 1.6 нұсқасы шықты. 26 қазанда Android 2.0 нұсқасы шықты. 3 желтоқсанда Android 2.0.1 нұсқасы шықты. Яғни әр ай сайын ол жетілдіріліп, жаңа нұсқада оның қызметтері артылып, жаңа нұсқалар ұсынла бастады. 2010 жылдың 12 қаңтарында Android 2.1 нұсқасы шықты. Кейбір деректер бойынша оны Flame деп аталатын, бірақ та бұл Slayer релизінің бір бөлігі. Осы жылдың мамыр айында Android 2.2 нұсқасы шықты. Желтоқсан айында Android 2.3 нұсқасы шықты. 2011 жылдың 22 ақпанында Android 3.0 нұсқасы шығып қолданысқа берілді. 15 тамыз Google компаниясы Motorola Mobility
директорлар кеңесі мен телекоммуникациялық корпорацияны 12,5 миллиард долларға сату жөніндегі келісімге отырып, 9 қыркүйекте Android 5.0 нұсқасы шығып, одан кейін нұсқасы шығады деген хабарлау басталды, жіберіле басталды, ал 14 қазанда Android 4.0 нұсқасы шықты, одан кейін осы 5.0 нұсқасы шықты хабарландырылғыдан кейін. Жалпы Android операциялық жүйесінің артықшылықтарына тоқталып өтетін болса, оған мыналарды жатқызуға болады. Google қызметтерімен жылдам интеграциялау, файлдық жүйенің болуы, мобильді құрылғының аппараттық толықтыруынан абсолютті тәуелсіздігі. Android бұл ашық кодты жүйе болып табылады. Көп тапсырманы орындай алуы, әртүрлі ресурстардан қосымшаларды орнатудың қарапайымдылығы, ұялы байланыс операторын таңдау кезінде шектеулердің болмауы, флеш ойнатқыштарын қолдана алуы, интернет жаңарта алу мүмкіндігі, және қосымшаларды ауыстыру жою мүмкіндігінің бар болуы. Жалпы Android операциялық жүйесінің жетістіктеріне кейбір шолушылардың айтуы бойынша Android өзінің бәсекелесі Apple iOS-тан бірнеше қызмет түрлерінен алда болып тұр. Мысалға, веб-серфинг, Google Inc. қызмет түрлерімен бірлесіп жұмыс жасау, тағы басқа түрлі мүмкіндіктер Android жүйесінің iOS жүйесіне қарағанда ашық түрдегі платформа болып табылады. Сондықтан онда көп функцияларды қолдана алу мүмкіндігі бар. iOS пен Windows Phone 7-ге қарағанда Android-ті Bluetooth-дың бір мезет деп файлды жіберіп және алу мүмкіндік беретін толыққанды жасалған толшасы мүмкіндігі бар екендігін. Android аппараттарында дәстүр бойынша құжаттарды компьютерден телефонға тез арада тасымалдай алатын microSD-дің қолдана алу мүмкіндігінің бар екендігі оның басқа мобильді операциялық жүйелерден алда тұруына себепші болып отыр. Енді келесі тағы бір танымал болған операциялар, мобильді операциялық жүйелердің бірі ол iOS. iOS операциялық жүйесі 2010 жылдың 24 маусымына дейін ол iPhone OS операциялық жүйе болып аталып келді. Америкалық Apple компаниясымен құрастырылып шығарылатын мобильді операциялық жүйе. 2007 жылдан бастап шығарыла бастаған, бастапқыда iPad, iPhone құрылғыларына арналып шығарылды, кейін Apple TV құрылғыларына да арналып шығарыла бастады. Windows Phone және Android операциялық жүйелеріне қарағанда тек қана Apple компаниясының құрылғыларына қондырылып, жұмыс жасай бастады. iOS бұл тек қана Apple өз құрылғыларына арналған смартфондарға, планшеттерге және басқа да құрылғыларға арналған бағдарламалық жасақтама, яғни операциялық жүйе. iOS қолданушы интерфейсі мультисенсорлық қимылдарды қолдана отырып, тікелей өзара әрекеттесу тұжырымдамасына негізделген. Интерфейсті басқару құралдары сырғытпаларына, яғни сырғыта орындау ажыратқыштардан және батырмалардан тұрады. Операциялық жүйе алғаш рет 2007 жылы енгізілгендігін де айтып өткен болатынбыз. iOS операциялық жүйесінің артықшылықтарына тоқталу өтетін болсақ, жеткізілетін қосымшалардың сапалылығы, барлық құрылғылар үшін операциялық жүйе жаңа нұсқасы шыққаннан кейін бірден жаңартулардың болуы, ескі құрылғыларға ұзақ мерзімді қолдау көрсетуі, әзірлеушілер ең алдымен iOS қосымшаларын жариялауы, интерфейстің ыңғайлылығы, операциялық жүйе сенімділігі мен сапалылығын жатқызуға болады. Соңғы кезде операциялық жүйеге жаңартылған мобильді құрылғылардың жұмысын
үлестіру мүмкіндігі бар. Тағы бір кейінгі кезде қолданып жүрген операциялық, мобильді операциялық жүйелер, бұл Windows Phone операциялық жүйесі. Windows Phone операциялық жүйесі 2010 жылдың 11 қазанында жарық көрген Microsoft компаниясының құрастырылған мобильдік операциялық жүйесі болып табылады. 21 қазаннан бастап жаңа платформаға құрылған алғашқы құрылғылар сатылымға шығарыла бастады. Windows Phone сәйкес болмаса да, Windows Mobile операциялық жүйесінің толығымен жаңартылған интерфейсі бар. Және алғашқы рет Microsoft Xbox Live және көптеген ойын бағдарламалары, плеерлерге, тағы да көптеген осындай сергітетін түрлі бағдарламаларға арналған, негізгі арналып жасақталған болатын. Windows Phone 2010 жылдың 15 қазанында осы Барселонаның Mobile World Congress көрмесінде бірінші рет елге таныстырылып, содан кейін 2010 жылдың 11 қазанында жарық көріп, содан бері қазіргі кезде бұл да кең қолданысқа енген мобильді операциялық жүйелердің біріне жатқызуға болады. Windows Phone операциялық жүйесі Microsoft шығарған операциялық жүйе деп айтып өттік. Бұл операциялық жүйенің негізгі экрандағы әртүрлі тірі тақтайшалар деп айтып отырмыз. Яғни соғдан бірден, төменде көрсетілген сурет бойынша соғдан бірден түсінуге болады. Алдыңғы айтылып өткен екі операциялық жүйелер сияқты бұл өте танымал емес, бірақ та оның өзінің қолданушылары бар. Және оның да өзіндік артықшылықтары бар. Оған тоқталып өтетін болсақ, Windows әлемдегі ең кең танылған операциялық жүйе. Онымен жұмыс жасайтын құрылғылары Windows, компьютер, ноутбук пен планшет пен оңай синхрондалуы мүмкін. Жедел жадымен жұмыс жасауда қиындықтардың болмауы қосымшылардың әртүрлілігін жатқызуға болады. Жалпы мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйелердің әлемде алатын маңызы өте зор. Заман жаһандануы арқасында дербес компьютерлердегі операциялық жүйе эволюциядан өте келе жаңа мобильдік операциялық жүйені дүниеге әкеліп, ол кейіннен қолданыс тапқан болатын. Мобильді операциялық жүйе ыңғайлылығымен, жылдамдығымен және өнімділігімен көзге түсті. Және қарапайым қолданушыларға жеңіл және ыңғайлы болып отыр. Осының нәтижесінде мобильді операциялық жүйе қоғамда алатын орны орасан зор. Келесі бек бақылау сұрақтарына сұрақтар беріліп отыр. Операциялық жүйелердің қызметтері мен түрлері, мобильді құрылғыларға арналған операциялық жүйелердің түрлері, мобильді операциялық жүйелердің практикалық маңызы мен қызметтері. Осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.